Қазақ халқының өткен жолы ұлы ерліктерге толы болғанымен талай маңызды мәліметтер халық санасынан шайылып кеткен деген түсінік бар. Арғы аталарымыздың ұлт азаттығы мен ұрпақ болашағы жолындағы қиян-кескі соғыстары, бергі жақтағы сансыз көтерілістерінің тарихы осы күні көмескіленіп те барады. Қазақстан Алтын Орданың мұрагері делінгенімен халықтың біраз бөлігінде ондай сезімнің өзі күңгірт қана. Неге олай? Себебіне назар салып көрейік. Армысыз ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Тарих жолымыздағы басты тірегіміз боларлық Жошы хан, Бату хандарымызды қазақтан әдейі алыстатып жіберген. Оның ар жағындағы Шыңғыс ханды қазақтан мүлде аластатуға күш салған деген пікір жиі айтылады. Тарихтағы орыс жылнамашылары мен Қытай саясаты түркі жұртының тұғырын осылайша шайқалтуға әрекет еткен делінеді. Көшпенді халық өз тарихындағы дерекнаманың мұқият жазбасын жүргізіп, оны сақтауға бейімделген еді. Бар мәліметті есте сақтап, ұрпақтан ұрпаққа қалдырып отырған. Көшпенді халықта өмір ағысын хатқа түсіріп сақтауды құнттауға уақыт болмады. Осы жағы көршіміз орыс ұлтының жазбагерлері мен тарихшыларына оңтайлы келді. Дала тарихын өз қалауынша бұрмалап, әлемге таңуларына қолайлы болды. Қазіргі қазақ даласының алып империяға айналғанымен төңіректі билеп төстеген тарихын қазаққа телушіліктен ат тондарын ала қашу саясаты осы күнге дейін бәсеңсіген жоқ. Ал тарихи шындық көмескі күйінде қалып келеді. Биыл тәуелсіздігімізге 30 жыл толмақ. Соған орайластырылған көптеген қоғамдық саяси іс-шаралар қазіргі күннен басталып та кетті. Президент жанындағы қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасын іске асыру жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы өтті. Алда атқарылатын бірқатар шаралардың бірі ретінде халық тарихы атты жобалық кеңсе ашу жайы сөз болды. Қазақстанның толық академиялық тарихын жазу мақсатында бұған дейін де халық тарих толқынында бағдарламасы, Елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы басшылыққа алынған болатын. Дегенмен Қазақстан тарихнамасын жандандыру әлі де кенжелеп жатыр. Тарихшылар мен жазушыларда сілкініс болмай тұр. Бұл түсінікті де. Кезінде тарих шындығын жазған ғалымдарымыз қудаланды, ит жеккенге айдалды. Соның қорқыныш әсері әлі күнге дейін сейілмеген болса керек. Ал бүгінгі халық тарихы жобалық кеңсесін ашумен жұмысты жүргізу бастамасы қаншалықты жемісті боларын уақыт көрсетер. Әрі бұл жобаның нақты қандай бағыт бағдарды ұстанатыны әзірге белгісіз. Тарихты жай ғана бетінен қалқып ала ма, әлде тереңдете қаза ма, оның нақтыланған тұжырымы жасалған жоқ. Қалай болғанда да қыруар қаржыға, қыруар жұмыс жүргізіліп, ұлттың мүддесіне жауап берерліктей оң нәтижеге қол жеткізсе екен. Кеңес үкіметінің қол астында болған 70 жылдық кіріптар заманда қазақ халқы жадынан айырыла жаздады. Басты тұлғаларымызды санамыздан өшіруге тырысты. Абылай ханның өзін Ілияс Есенберлиннің арқасында өлермендікпен алып қалдық. Ал қазақтың соңғы ханы Кенесарыны дәріптеп ғылыми еңбек жазған тарихшы, профессор Ермұхан Бекмаханов 25 жылға сотталды. Жап-жас Шоқан Уәлихановтың аурудан өлгені күмән туғызады деушілер де бар. Шоқан Шыңғыс ханның ұрпағы еді. Ал Алаш арысы Әлихан Бөкейхан да Шыңғыс ұрпағы болатын. Мұндай мысалдар өте көп. Шын тарихымыздағы тұлғаларымыздың талайын көмескілендіріп жіберген. Әсіресе Шыңғыс хан төңірегінде пікір де, дау да көп. Бір оқымыстылар Шыңғыс ханды қазаққа тартса, енді бір оқымыстылар қазақтан қуып жатыр. Бұл мәселеге жаңадан құрылғалы жатқан халық тарихы жобалық кеңсесі табандап кіріссе құба-құп болар еді. Осы орайда халық жазушысы Қабдеш Жұмаділов мынадай ой білдірді. Шыңғыс ханды қайтарып алу керекпіз. Рашид ад-Динді, құпия шежірені қайта аударып жатырмыз. Бұрын қасақана қате аударып отырған. Шыңғыс хан түрік деген сөзді сыпырып алып тастаған. Бұрын Ресей, Қытай түріктерден қорықты. Қорғанды не үшін салған білеміз. Орыстар Алтын Орданың боданы болды. Сөйтіп екеуі де Шыңғыс ханды түрікке жолатқысы келмеді. Бұдан 8 ғасыр бұрын моңғолдар қанша болды? Түріктер қанша болды? Қазір моңғолдар 3 миллион ғана. Ол тарихтың шаруасы. Ал Батухан Еуропаға 250 мың әскермен аттанған. Ол ғасырда ондай әскерді кім аттандыра алады? Олар түріктер, ондай әскерді түріктер ғана аттандыра алды. Шыңғыс ханның бүкіл нояндары кімдер? Мұқалы Жалайыр, Сүбетей Арғын, Жебе түрік. 4 баласының әйелдері түгел түріктер. Шыңғыс ханды зерттеп, 4 томдық тарихи роман жазған жазушы, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының иегері Мұхтар Мағауин. Қаламгер Шыңғыс ханнан іргені аулақ ұстайық дейтін қазақ оқымыстыларына зығырданы қайнаумен келеді. Мағжан Жұмабаев адамзатта Шыңғыста ер тумайды десе, Абай Құнанбаев қазақ рулары Шыңғыс ханға өз еркімен қосылды деп айтқан. Мұхтар Мағауин қазақ халқы кеңес идеологиясы келіп жеткенге дейін Шыңғыс ханды құрмет тұтқан, қадір тұтқан дейді. Шыңғыс ханды бүкіл дүние жүзі мойындап отыр. Неше мың мақала, зерттеу жазылған, жүздеген кітап жазылған. Ағылшын, француз, неміс, Америка, Жапон жазды. Бәрі Шыңғыс ханды өзіне тартады. Қазір орыстар Шыңғыс ханды славян болды деп өзіне тартып жатыр. Ал шын мұрагері, ұрпағы, біздер одан қашып құтыла алмай жүрміз. Жер жаһанда 4000-ға жуық этникалық топ бар екен. Соның 200-ге таяу ғана ел болып мемлекет құрған. Қазақстанда өз алдына мемлекет болып, әлем қауымдастығымен араласып отыр. Осы дәрежеге қалай жеттік? Қазақ халқының өткенінде қандай аса маңызды кезеңдер болды? Халық нені жоғалтты, неге қол жеткізді? Қазіргі ахуалымыз үшін кімге қарыздармыз, ал кімге есеміз кетті? Осы мәселелердің бәрі мұқият зерттеуді және табанды еңбек қажет етеді. Қазақ халқының тарихы, кейбіреулер айтып жүргендей, кешегі қазақ хандығы шаңырақ көтерген 15 ғасырдан басталмайды. Хандықтың құрылуы бір басқа. Бүгінгі қазақ халқы сонау есте жоқ ескі замандардан-ақ тұлпарларының тұяғымен дүниені дүр сілкіндірген көне сақтардың, ежелгі ғұндардың, байырғы түріктердің ұрпағы, үлкен үйдің қара шаңырағын ата жұртта сақтаған халық. Түптеп келгенде, көршілерден жасқанбай жабулы қалған қазақтың том-том тарихын әлемге паш ететін, ал ең маңыздысы өзіміз ұғынатын сәт туған секілді. Бүгінгі ұрпақтың өз тарихына, болмысына деген сұранысы жоғары. Осы ретте тарихынан сусындаған халыққа сұрағанын беріп, болашаққа нық қадам жасауына жол ашқан абзал. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы.